Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында латын әліпбиін түсіндіру мәселесі бойынша құрылған республикалық ақпараттық топ мүшелері Атырауға барды. Мақсат алдағы уақытта құрылуы тиіс мемлекеттік комиссияға аймақ халқының ұсыныстары мен талаптарын жеткізу. Топ құрамында қазақ қоғамына танымал тұлғалармен қатар жергілікті зиялы қауым өкілдері де бар. Олар алдымен мұнайлы өлкенің белсенді жастарымен кездесіп, ой-пікірлерін ортаға салды. Ең негізгісі Қазақстанның түкпір-түкпірінде жастар латын әліпбиін енгізуді қолдап, және өздері соған практикалық үлес қосқысы келіп отыр. Өздеріңіз көрдіңіздер, және көптеген азаматтар өздерінің нақты ұсыныстарын айтты. Енді менің ойымша біздің осы топ өзі осы тек қана Атырау емес, басқа өңірлердің барлығының жастарының ұсыныстарын бір жинап, топтап мемлекеттік комиссияға ұсынатын болады.